Таразда зергерлік бұйымдар сататын дүкенге ұры түсті. Қарақшылар ауыл береке базарындағы дүңгіршектен 5,5 миллионға жуық теңге болатын алтын әшекелерді қолды қылып іздерін жасырмақ болған. Жедел іздестіру нәтижесінде 24 және 25 жастағы екі жігіт ұсталды. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше, Жамбыл ауданы мен Тараз қаласының қос тұрғыны кінәлерін мойындап отыр. Қазір аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Тергеп жатырмыз. Бұлардың қылмыстық әрекеттері бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Қазір тергеу изоляторына қамаққа алынды. Басқа да осыған ұқсас қылмысқа қатысы бар жоғы анықталып жатыр. Заңға сәйкес 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.